Баршаңызға сәлем. Бүгін біз шоколадтан жасалған шарик дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге керегі шоколадный глазур және силиконовый форма. Шоколадный глазурымызды су буында ерітіп аламыз, ал формамызды спиртпен жақсылап сүртіп аламыз. Еріген шоколадымызды формамызға құйып түгелдей жағып алу қажет. Әбден бәрін жағып болғаннан кейін холодильникте 10-15 минутқа қабыруымыз қажет. Міне біз жағып болдық, енді холодильникке жіберетін боламыз. Оған дейін кішкене шариктерімізді дайындап қоямыз. Холодильниктен енді шариктерімізді алып, осылай шығарып аламыз. Енді шариктерімізді бір-біріне біріктіретін боламыз. Ол үшін бізге қызып тұрған осындай форма болсын, өздеріңізге ыңғайлы таба болсын, қызып тұру қажет. Осылай жапсыратын боламыз бір-біріне. Міне біздің шариктеріміз дайын, енді оны бояуға кірісетін боламыз. Ол үшін бізге кондурин қажет. Оны кішкене спиртке араластырып, осылай жағатын боламыз. Міне біздің шариктеріміз дайын. Сіздер де осылай жасап көріңіздер және арнама тіркелуді ұмытпаңыздар.